Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге өте оңай, тез дайындалатын, әрі жеңіл салат, көктем кезінде қанымызды көбейтуге көмектесетін қызылшадан салат жасаймыз. Сіздерге де жасап көруге кеңес берем. Бізге салат жасау үшін қызылшада 2 қызылша керек, үлкен. Пісіріліп алынған алдын ала қабығын ашып дайындап алдым. Майонез керек, грецкий орех керек, 2 зубчик чеснок керек. Қызылшамызды бірінші теркадан өткізіп алам. Чеснокты да теркадан өткізіп үстіне салам. Майонезім салып, грецкий орехті салып, дәміне қарай тұз салып араластыратын болам. Достар, өте тез дайындалатын салат. Міне, салатымыз дайын уже. Көктем кезінде қанымызды көбейтуге көмектесетін жеңіл, әрі пайдасы көп, тез дайындалатын салаттардың бірі. Сондықтан да сіздерге жасап көруге кеңес беремін. И қолжетімді салат. Күнделікті жасай беруге де болады.